армысыздар эфирде айтарым бар бағдарламасы студияда альфия омарова бүгін біз мәуліт мерекесі жайлы сөз қозға қозғамақпыз Сауылдарымызға жауап беруге қазақстан мұсылмандары діни басқармасының павлодар обысы бойынша өкіл имамы жолдас қоспағұлы келіп отыр арнамыздан алыстамаңыздар тақырыпқа қатысты сауылдарыңыз бар болса 8747 139 жүз қырық нөміріне хабарлама қалдыра аласыздар сонымен қатар 55-76-40 нөміріне қоңырау тікелей желге қосылуға болады сәлеметсіз бе студиямызға қош келдіңіз сәлеметсіздер бе. Уақытты келгенізге алғысымызды білдіреміз жалпы ең алғашқы сұраққа өтсек мәулет күні қалай белгіленет, қандай мағына берет бұл сөз және биылғы жылы қай күндерге сәйкес келіп тұр сол жайлы ең бірінші енді біз әлемдің раббысы болған алла тағалаға шексіз мақтау айтамыз сүйікті болған пайғамбарымызға салауат айтамыз енді ең бірінші біздер мұсылмандардың күнтізбесі осы жылы 1444 жылға сәйкес келеді яғни біздің мұсылмандардың күнтізбесінде хиджри жылымен жазылады хиджри жылымен бекітіледі яни хиджри деген бұл мұхаммед пайғамбарымыздың меккеден мәдинаға қоныс аударған жылынан бастап біздер не қыламыз өзіміздің жыл санауын санауды біздер бастаймыз ә, сондықтан да бұл жылы мысалы де грегорин календарына сәйкес бізде 2022 екі болатын болса ал енді мұсылмандардың күнтізбесімен осы жылы бізде 1444 жыл болып неғылды ол бекітілді яғни yani, былай айтқанда ислам дінінің осы жер бетіне пайда болғаны пайғамбар мұхаммедтің келгеніне 14 ғасырдан уақыт болды деуге не ол болады енді әрине мұсылмандарда 12 он ай бар ең бірінші айдың аты бұл мұхаррам деп аталады мұхаррам кетеді сосын сафар раббил ауал, раббил ахир раблраблтани дейді сосын жұмадла жмаділ ахир сосын, сосын ережеп шағбан рамадан сосын шаууал сосын зұлқада зулхиджа яғни міне осы он ай мұсылмандардың не бекітілген айлары яғни бұл хиджри ә, жылы санамастан бұрын осы 12 ай ай неғылды біздің ислам дінінде ол арабтарда осы 12 ай болды ә, сондықтан да айға қарап біздер не қыламыз былай айтқанда сіздер білесіздер мұсылмандардың күнтізбесі айға қарап бекітіледі яғни айға қарап бекітіледі деген біздің күнтізбеміз айымыз мысалы дейік мұхаррам айы болсын ә, олар бір уақытқа бір мезгілге бекітілген емес яғни ол жылына он күнге он бір күнге не қылады алдына қозғалып отырады жыл сайын сондықтан да біздер ең бірінші соны білуіміз керек сондықтан да рамазан айы болсын шағбан болсын ә, қажылық болсын мысалы дейк біз үлкен болған мұсылмандардың атқаратын жұмыстары уақытқа байланысты болған күнге байланысты болған біздің құлшылықтар бір мезгілге тоқтамайды дәл сондай мәуліт мерекесі де мысалы дейік бір мезгілге бір айға айға сәйкес келеді мысалы дейік бірақ ол бір уақытқа мысалы дейік жазға күзге көктемге немесе а, неге күзге ол сәйкес келмейді яғни былай айтқанда қозғалып отырады енді біздердің күнтізбемізде бекітілген мұхаммед пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уалмның туылған айы дүниеге келген айы Деген бұл рабиул әууал деген айы болып саналады бұл мұсылмандардың күнтізбесінде үшінші ай яғни біріншісі мұхаррам екіншісі сафар үшіншісі рабиул әууал деген айы сол рабиул аууал айында онынан он бірінші өткен түні дейді кейбір аяттарда он бірінен он екінші өткен түні пайғамбарымыз мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам не қылған дүниеге келген яғни айы дүниеге келген айы ол рабиул әууал айы келген күні ол дүйсенбі күні а, және былай айтқанда не Ә, пайғамбарлықты басталған күні осы дүйсенбі күні сондықтан да біз раббилауал деген айы келген кезде мұсылмандар міндетті түрде мәуліт мерекесін тойлайды мәуліт мерекесін атап өтеді мәуліт мерекесіне ерекше көңіл аударады мәулітке неғылады былай айтқанда өздерінің махаббаттарын көрсетеді сондықтан да бұл рабби аууал айы бір уақытқа мен және бір рет айтамын біздің грегорин календарына сәйкес мысалы деп. қаңтар ақпан мысалы наурыз сәуір мамыр мысалы бір ай бір уақытта бекітілген а ә, мұсылмандарда айы ол бір уақытқа бекітілмегендіктен мысалы дек мәуліт мерекесі де да, рамазан айы да қажылық айы да жылда он күнге немесе 10 күнге не қылады алдына кете береді сондықтан да бұл жылы міне ә, мұсылмандардың күнтізбесіне сәйкес рабиюл деген ауал айы осы ә, былай айтқанда қыркүйектің аяғында басталды қыркүйектің міне жиырма алтысы жиырма жетісіне таман осы ай басталды ал енді нақты осы жылы пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уаалм туған күні мына жетісінен ә, осы міне ә, былай айтқанда қазан айының жетісінен сегізіне не қылады ол сәйкес келеді енді ә, бұл түн ә, мысалы дейік біз үшін Ә, былай айтқанда не ерекше күн ә, бірақ енді ә, мәуліт деген Әнді, сөзіне тоқталатын болсақ ең бірінші біздер мәуліт деген мағынасы егер араб тілінен қазақ тіліне аударатын болсаңыз оның мағынасы бала туылған сәбині араб тілді арабтар мәулют деп атайды яғни уәлит деген әке мәулют деген туылған сәби бала деп аталады арабтар айта береді мысалы хуа мәулюдін дейді да деген мысалы дүниеге сәби бала келетін болса қыз бала болсын ұл бала болсын у мәулуда дейді мәулут дейді мысалы де оларға айтыла береді алайда біздің қазақ даласында осы термин сөз мәуліт деген сөзі қазақ даласына келген кезде біздер ол мәулет деген сөзін терминологический тек қана бір кісіге қолданамыз ол кімге мұхаммед пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасаламың туған айын біздер мәуліт айы деп атаймыз туған күнін мәуліт күні деп біздер атаймыз бірақ көбінше бізде қалыптасқан осы мәуліт айы деп біздер не қыламыз көбінше қатты көңіл бөлеміз сондықтан да мәуліт деген Ә, жылда келетін біздің мерекеміз жылда біз оны атап өтеміз рамазанды қалай атаған сияқты үлкен қажылықты құрбан айтты оразаны мысалы дек мерекелерді қалай атаған сияқты біздер мәуліт мерекесінде дәл солай ә, сағына күтеміз бұл мерекені де біздер атаймыз бұл мерекеде де біз ерекше кейбір жұмыстарды істеудікке біздер тырысамыз сондықтан да мәуліт деген сөзі бұл демек мұхаммед пайғамбарымыздың туылғаны ал енді ол ә, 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 қай айға сәйкес келеді рабл әууал деген айына сәйкес келеді және бұл ай және бір айттым яғни бір уақытқа мысалы дек, бір кезеңге бір мезгілге ол бекітілмейді неғылады ол ауысып отырады сондықтан да бұл жыл міне осы ә, былай айтқанда қазанның басына неқылып отыр пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам туған күні ол сәйкес келіп отыр сондықтан да ислам әлемінде сүнниттарда жалпы айтқан кезде ә, осы мерекені атайды яғни мәулітті ерекше қарсы алады ә, ерекше тойлайды ә, енді әрине бұл жерде біздер бір нәрсені айтып беріп кетуіміз керек ә, бізде кейбір ағымдар бар оны мойындау керек мысалы дек осындай ә, біздің дәстүрлі болған ислам дініне қарсы болған ағымдар ә, бұл енді мысалы вахабиттік болған ағымдар бұл мерекені Ә, тойламайды бұл мерекені атамайды бұл мерекеге бір ерекше көңіл аудармайды неге дейтін болатын болсаң олар айтады өйткені мұхаммед пайғамбарымыз өзі тойлаған жоқ мұхаммед пайғамбарымыз соны атаған жоқ мұхаммед пайғамбарымыз ерекше бұған не бір ә, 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 бір мезгілді бөлген жоқ сондықтан да бұны сендердің істеп отырғандарың не дейді былай айтқанда ислам дініне жаңалық кіргіздіңдер деген кейбір уақытта айтады алайда егер біз ислам тарихын қарайтын болсақ мысалы дек біздер мысалы де ежелден енді әлмисақтан бер мұсылманбыз ба ә, мысалы дейік осы әрине пайғамбарымыздың кезінде мәулүт деген мысалы дейік мереке иә аталған жоқ сахабалардың кезінде табиындардың кезінде бірақ ол мысалы фатимиттардың кезінде басталған музаффар деген бір халиф болған кезде сол осы мерекені бастаған енді мысалы дейік пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ең бірінші неден бізді қайтарды ең бірінші қайтарған нәрсесі сендер мені басқа діннің өкілдері мына пайғамбарларды мақтаған сияқты шектен шығарып мені мақтамаңдар дейді яғни бұл дегені шектен шығып кетуге болмайды бұл дегені яғни біз мысалы дейік міне он ғасыр болды ислам дініне пайғамбарымыз саллаллаху алейислям дүниеден өткеніне міне он ғасыр болды демек 14 төрт ғасыр жарайды бірінші ғасыр өтті бір екінші ғасырда біздер мұхаммед пайғамбарымызды мәулетін, атайтын не сондай дәрежеге жеттік соны атап келе жатырмыз яғни былай айтқанда не хижри жылдың үшінші жылынан бастап мысалы дейік біз атап келе жатырмыз осы уақытқа шейін мысалы 11 ғасыр болды 10 ғасыр болсын ешбір жерде ешқашан мұсылман пайғамбарды саллаллаху алейхи уасаламды шектен шығарып мақтамайды яғни бұл дегені ешқашан біз мұхаммедті алланың баласы алланың інісі алланың жолдасы деп айта алмаймыз және оны ешкім айтпайды біз әрқашан білеміз мұхаммад абдуху уа расулу яғни yani, біз ең бірінші алланы жаратушы ретінде мойындаймыз ба демек екінші біз мұхаммедті пайғамбар ретінде біздер мойындаймыз ол алланың құлы және пайғамбар деп атаймыз сондықтан да біздің сүнниттардың ғалымдардың ішінен жамағаттың ішінен ешқашан іш еш іш уақытта болған жоқ сонда бір кісі шығып алып бұл мұхаммед алланың баласы деген сөздер ешқашан болған жоқ та сондықтан да бұл жерде бұл мерекені біз атаймыз ә, бұл мерекені атаған кезде әрине шариғаттың шеңберіне шықпай құдайға серік қоспай алла тағалаға қарсы шығатын жұмыстарды істемей біздер не қылуымыз керек оны қарсы алуымыз керек жақсы рахмет бізге жерге келіп түскен хабарлар бар екен соларға тоқталсақ қайырлы кеш бұл мерекені тойлаудың маңызы қандай сол жайлы айта кетсеңіз және біз оны қалай тойлауымыз қажет дейді енді бұның маңыздылығы ислам дінінде мұхаммед пайғамбарды сіздер білесіздер бұл ең соңғы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам алланың оған салауаты мен игілігі болсын мұхаммед пайғамбар ең бірінші бізде әрқашан айтамыз ең бірінші ол алланың сүйікті пендесі екіншіден ол ең соңғы елшісі үшіншіден ол бізге құранды алып келді бізге исламды алып келді бізге иманды алып келді бізге ихсанды алып келді яғни алла тағала өзінің пенделерінің арасынан пайғамбарларды таңдады соларды таңдап соларға пайғамбарлық деген былай айтқанда миссияны жүктеді соның ең соңғысы кім болды ең бірінші пайғамбар адам алейхисалам болатын болса ең соңғысы мұхаммед саллаллаху алейхи уасалам болды демек олардың былай айтқанда миссиясы бір ақ нәрсе болды ол аллаға шақырды енді ең соңғы пайғамбарымыз мұхаммедті біз әрине ерекше айтамыз жақсы көреміз неге өйткені біздің ислам дінінде мынандай ұғым бар омар ибн хаттаб бір күні отырған кезде айтады уо алланың мен сізді өзімнен кейін жақсы көремін дейді да сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху лейхи сслам оған айтады жоқ дейді сен өзіңді менден де артық жақсы көруің керек дейді да сол кезде омар айтады осы уақыттан бастап мен сізді өзімнен де артық жақсы көремін дейді да яғни ең бірінші біздің ислам дінінде біз мұхаммед пайғамбарға махаббат қою керек махаббат дегені ол махаббат деген мұхаммед пайғамбардың көрсеткен жолымен жүру керек айтқан сөзін мойындау керек, сөзін мойындау керек. А, миссиясын былай айтқанда не миссиясына сену керек сосын не мұхаммед пайғамбарымыздың былай айтқанда істеген жұмыстарын істеу керек неге өйткені ол ең соңғы пайғамбар ең соңғы пайғамбар болған соң ол бізге барлық дұрыс жолды қисық жолды хақ жолды адасқан жолдың бәрін көрсетіп баяндап беріп кетті иә ол кісінің ұлты араб болды кейбіреулер қазір бізге шығып айтады ғой иә сендер ол бір арабтың артынан ересіңдер ол бізге керегі жоқ ол араб деген сөздерді айтып мысалы бізге күмән келтіргісі келеді да кешіресіздер алла тағаланың өзінің таңдауы солай болды алла тағала таңдады ма демек біздер былай айтқанда алланың пендесіміз ба демек алланың әміріне итағат етуіміз керек алланың әміріне мойынсұнуымыз керек сондықтан да мұхаммед пайғамбарды саллаллаху алейхи ең бірінші біз жақсы көруіміз керек және бұл кісінің өмірбаянын оқуымыз керек жалпы мұхаммед пайғамбарымыздың былай айтқанда діндегі болған орны ролы болсын атқарған жұмыстары болсын бұл ешқашан еш Қаш уақытта өшірілмейді ол мәңгілікт ол қалады неге өйткені адам баласы ислам дінін қабылдап жатыр ма ең бірінші кәлима шахада айтқан кезде алланың жалғыздығын мойындайды екінші нені мойындайды былай айтқанда мұхаммед пайғамбар ең соңғы елші алланың құлы елшісі деп ол кісі не қылады мойындайды сол мойындаған кезде ол мұсылман болады сондықтан да біз мәулет айында біздер қандай жұмыстарды істеуіміз керек ең бірінші біздер мәулет айында осы бір ай бойы пайғамбар мұхаммедтің өмірбаянын оқуымыз керек бізде иә бәрімізде жұмыстарымыз бар анау бар мынау бар сен біреуді жамандамастан бұрын сен оның анық қанығын білуің керек ал қашан сен анық қанығын білесің қашан сен пайғамбардың сирасын оқитын болсың сира деген яғни пайғамбарымыздың өмір баянын жазылған кітап соны адам баласы ашып бір рет оқу керек иә мүмкін бұрын оқыдың мүмкін бір нәрсе ұмытып қаласың біз мысалы дейік абайдың қара сөздерін оқып отырамыз неге өйткені оқыған сайын саған бір күш қуат береді өзіңнің нәпсіңді реттеп отырады е, өйткені ол абай кім ол абай атамыз былай айтқанда мұхаммедтің үмбеті мұхаммед пайғамбардың артын, артынан ерген кісі демек біздер мысалы дәл сондай ә, ең бірінші мұхаммед пайғамбардың өмір байын оқу керек осы айда екіншіден мұхаммед пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассаламға көбірек біздер салауат айтуымыз керек яғни салауат деген сөзі біздер барлық білесіздер пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи айтқан сөзі бар кім маған бір рет салауат айтатын болса алла алла тағала оған он рет салауат айтады дейді он рет салауат айту алланың пендеге он қателігін жояды оның күнәсін кешіреді оның дәрежесін көтереді он сауап береді яғни былай айтқанда не алла тағаланың бір бізге берген сауабы ол өлшенбейді сондықтан да біз мұхаммедтің аты айтылған кезде пайғамбарымыз айтады сендердің араларыңда ең сараң болған кісілер бар дейді ол кім деген кезде пайғамбарымыз айтады менің есімім аталған кезде дейді маған салауат айтпаған кісі ең сараң кісі дейді да яғни былай айтқанда нене ә, жағдайы бола тұрып бір тілін аллаға оның аллаға бейған не оған алланың салауаты мен сәлемі болсын деп айтуға да құр бұл айтқанда тілі бармаған кісі ең сараң кісі дейді да сондықтан да екінші біздер пайғамбар мұхаммедке көбірек салауат айтуымыз керек үшіншіден осы мәулет айында ерекше біздер мұхаммед пайғамбарымыздың сүннеттерін жандандыруымыз керек яғни қандай бір сүннеттерін білесіз соны істеңіз пайғамбарымыздың сүннеттері өте көп яғни пайғамбар саллаллаху алейхи істеген жұмыстары бар мысалы дәретханаға кіруі дастарханның басында отыруы көршімен тату болудығы ата анасына қалай қамқоршылық істеуі балдарды қалай тәрбиелеу керек не өзіңді қалай сақтауың керек жаныңды қалай реттеуің керек тәніңді қалай тазартып жүруің керек яғни өміріміздегі болатын барлық нәрсені мұхаммед пайғамбарымыз көрсетіп баяндап беріп кетті яғни егер ақылды кісі мысалы дейік абай атамыз айтады ғой әрбір ақылды адамға иман парыз дейді да ал енді әрбір иманды адамға ғибадат парыз дейді да яғни бұл деген ақылда адам ол иманға келеді ал иман деген ол ең бірінші алла екінші мұхаммед пайғамбар яғни мұхаммед пайғамбар әрине оның мысалы деген анау кейбіреулер ол соғыс етті ол джихад етті үйтті бүйтті оған өзінің түсініктемесі бар On, әріңе, біз оны әрине айтқанбыз оны айтамыз та ә, мысалы дейік бірақ енді пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи қандай өмірін қарайтын болатын болсаңыз ол адамды тек қана жақсылық қалып барады адамның нәпсімен күреседі адамның жанын тазартады сондықтан да осы айда біздер мәулет айында үшінші не істеуіміз керек яғни пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасаламның сүннеттерін біздер жандандыруымыз керек сосын төртінші біздер бұл айда көбінше не істеуіміз керек яғни мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның атынан бір жақсы жұмыстарды біздер істеуге тырысуымыз керек яғни жақсы жұмыстар деген мысалы дек пайғамбарымыздың атынан бір ас беріңіз бір шайға шақырыңыз бір қонаққа шақырыңыз сонда отырып мұхаммед пайғамбарымызға салауат айтыңыздар не бір жақсы жұмыстарды айтыңыздар ол кісінің сүннетін айтыңыздар бір біріңізбен тілдесіңіз өйткені бұл шай ішу болсын енді әрине біз ә, шайды жақсы көреміз ғой енді сол кездерде мысалы жиналып осы пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи өмір баян оқитын болсақ ол кісіге бір ерекше бір көңіл бөлетін болсақ ол нұрдың үстіне нұр болады Аллат алла тағала біздің дәрежемізді міндетті түрде ол көтереді да сондықтан ә, да жалпы мәуліт айында біздер ә, қолдан келгенге шейін жақсы жұмыстарды көбірек істеуге тырысу керек қандай жағдай болмасын ә, и пайғамбарымыздың осы сүннеттерін жандандырып отыруға біздер тырысуымыз керек та мысалы пайғамбарымыз міне жоғарыда айтып беріп кеттім ол мысалы бір біреуге мысалы ө, көрінуі мүмкін ол кішкентай нәрсе мелочь нәрсе какая разница деген сияқты мысалы дәретханаға сол аяқпен кіруің оң аяқпен шығуың оның бәрін пайғамбарымыз қылды бізге баяндап беріп кетті да сондықтан да біздің міндетіміз бұл жерде Ә, пайғамбарды жақсы көреміз ба па? ә, пайғамбарға жақсы көру деген мен жоғарыда айтып беріп кеттім ол ә, мен оның оған тұрмысқа шығам деген әңгіме біздің ә, мұсылмандарда мұхаммедке деген пайғамбарға деген мұхаммед пайғамбарымызға махаббаты қалай болу керек алла тағала пайғамбарымыз айтыда менің үмбетімнің барлығы жаннатқа кіреді дейді тек қана бас тартқандар жаннатқа кірмейді дейді сонда олар кім дейді бас кім бас тартады деген кезде пайғамбарымыз айтды кім маған итағат етсе дейді менің артымнан еретін болса дейді былай айтқанда маған сенетін болса дейді ол жаннатқа кіреді ал егер кім маған мойынсынбайтын болса менің артымнан ермейтін болса міне солар бас тартқандар, бас тартқандар дейді да сондықтан да біздер сондай қазір уақытта кейбір уақытта бізге күмән келтіреді нәрселерден сақ болуымыз керек нәпсімізді реттеуіміз керек иншалла ә, мұхаммед пайғамбарымыз иә ол араб болды бірақ ол тек қана арабтарға келтірілген келген пайғамбар емес ол адамзаттың бәріне келген ең соңғы пайғамбар деп біздер иман келтіреміз ба демек артынан еруіміз керек сол кісі сияқты болуға тырысуымыз керек иншалла сол кісінің сүннетін жандандырып ол кісіге салауат айтып отыратын болсақ нұрдың үстіне нұр болады жақсы енді жалпы қысқаша шолу жасап кеткеніңіз, осы бір айдың ішінде павлодар облысында бұл мереке қалай тойланады қысқаша ғана иә yeah, енді ә, қазір уақытта альхамдулиллях мешіттерде салауаттар оқылады жамағатқа біздер уағыз айтамыз енді оны қаладан біздер бастап жатырмыз сосын аудандық мешіттерде өздерінің жағдайларына сәйкес құдай қаласа мешіттерде немесе мәдениет үйдерінде осындай мәуліт мерекесін ол тойлайды дәл сондай біздерде енді жоспарымыз бар осы айдың аяқ жағына таман біздің мына естай мәдениет сарайында иншалла құдай қаласа бір рухани патриоттық болған сондай бір кеш ұйымдастырамыз деген біздің жоспарымыз бар құдай қаласа сондықтан да енді бұл бір ай бойы аудандық ауылдық көлемде және қалалық мешіттерде көлемде бұл аталатын болады иншалла бірақ әрбір енді мешіт имамдар өздерінің жағдайларына қарап бұны иншалла жұмыстарын не атқара береді жақсы рахмет бүгін уақытыңызды бөліп студияға келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана сәтілік тілейміз сау болыңыз сау болыңыз қымбатты телекөрермендер айтар ұсыныстарыңыз бен пікірлеріңіз бар болса редакцияға хабарласуды ұмытпаңыздар телефон номері 557640. дәл қазір назарларыңызға жаналықтарды ұсынамыз аман сау болыңыздар